осы күндері телеграм чаттарында ә, камернати вакцинасы балалар өлімін 5100%-ке арттырады екен деген ақпарат тарап кетті бұл фейк Ұлы Британияның ұлттық статистика басқармасы ақпаратты жоққа шығарды мақала авторы 2021 жылдың қаңтар мен қазан аралығында екпе алған жасөспірімдер мен екпе алмағандар арасындағы өлім статистикасын салыстырған ал ұлттық статистика өкілдері бұл мезгілде covid 19 тоғызға қарсы вакцинамен денсаулығында ақау бар жасөспірімдер ғана егілгенін айтады яғни олар мұндай жасөспірімдер арасындағы жетім, вакцинация мәртебесіне еш байланысты емес дейді ал денсаулық сақтау министрлігі егілген қазақстандық жасөспірімдердің бірде бірінен жағымсыз реакция қалмаған мәлімдеді бұндай фейк ақпараттар шындыққа жанаспайды бүгінгі таңда елімізде бірінші компонентпен 638.232 жас отыз екінші компонентпен төрт жүз жеті мыңға жуық бала егілді нәтижесінде келсек ешкімде жағымсыз реакция болған жоқ ресми дереккөздерден ақпаратқа сенулеріңізді сұраймыз вакцинацияның үшінші яғни бустерлік дозасын алғаннан кейін вич жұқтыру ықтималдылығы арта түседі танымал телеграм чаттардың бірінде қазақстандықтар талқылап жатқан тақырып осы бұған дәлел ретінде ақпараттық сайттардың бірінде құпия адам қалдырған жазба мен гари ханзаданың әркім өз вич статусын білу керек деген жазбасы алға тартылған аты жөні белгісіз бір азамат вакцинаның үшінші дозасын алған соң вич статусы оң нәтиже көрсеткенін айтқан рейтерс агенттігі ковид он қарсы вакцинация мен вич арасындағы байланысты жоққа шығаратын түрлі ғалымдар пікірлерін келтіреді сонымен қатар вич қа тапсырылған тест бірден емес бір жарым үш ай өткен соң ғана оң нәтиже көрсетеді осылайша COVID-19-ға қарсы вакцинаның бустерлік дозасын алу адамның иммун тапшылығы вирусын жұқтыруға келеттеген деген ақпарат негізсіз